Сәлем, достар! Сендер бүгін мен Рамазан, бүгін мен Гренни ойнаймын. Анша кеттік. Мен заттарды бірден іздеп жатырмын. Заттар іздеп жатырмын. Гренниларды алып тастадым. Олар маған мешать жасайды. Мен олар болса, мен айқайлап жүремін қорыққаннан. Мә, маған, короче, обновить етіп тастапты ғой. Прикинь, обновить етіп тастаған жаңа жылмен. Короче, достар, мынау елка бар, мына жаққа елка қойып қойыпты кәдімгідей. Мен не біле, а мынаны да қосу ғой. Короче, Гренниларды алып тастадым. Мен Греннилар болса, мен айқайлап қорқамын, ё. Біреу осырды ма? Не дауысы, достар? Мен қорқып жатырмын, мен қорқып жатырмын, достар. Не білемін, мен қорқып жатырмын. Біреу демала алмай жатқан сияқты, ё-моё. Достар, сіздерге естіліп тұр ма? Сіздерге естіліп тұр ма? Достар, комментқа жазып жіберіңіздерші. Мен че-то қорқып тұрмын мынау Греннидан. Мына жаққа түспеу керек, достар. Ой, қорқ, пісірме, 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 қорқып жатырмын да. Гренни қорқынышты ойын, достар. Түнде ойнамаңыздар, достар. Ойнасаңыздар, түсіңізге кіріп кетеді. Түнде көрмеңіз бұл видеоны, ойнамаңыз да түнде. Ё, мен қорықтым. Әрең дегенде отырмын, отыра алмай тұрмын. Құйрығым дірілдеп, өзім де дірілдеп тұрмын. Мә, қорқынышты ойын, достар. Мына жақтан шығуға қорықтым. Мына өлең де бір. Мә, достар, мен Гренни шығып қалып, мен айқайласам, кешіріңіздер. Мен қорқамын, қатты қорқамын Греннидан. Мына жақта ештеңе онда не. Мама, ёпа, ема, мә, жүрегім шошып кетті ғой. Ема, отырайықшы. Мә, достар, мен қорықтым че-то, достар. Ё, мен, достар, планшетімді лақтырып жіберемін қазір. Мына Гренни шығып қалса, ё-моё. Қатты қорқамын Гренниді ойнаған. Достар, мен просто сіздер үшін ойнап жатырмын Гренниді. Лайк басып кетіңіздер сол үшін. Достар, қорқынышты. Бұны екі адам болу керек бұны ойнау үшін, достар. Екінші адам тұру керек менің қасымда. Мен өзім ғана ойнап жатырмын. Короче, досыммен бірге ойнайтын досым. Короче, келесі видеода ма, мына Гренни ойнағанда досым үйінде болатын шығар, или мен оның үйіне барамын ойнауға. Короче, достар, қорқамын мына Гренниден. Өлеңнен қорқа бастадым, достар. Мен андай қорқақ сияқты отырғаныма кешіріңіздер. Видеоны аяқтайтын шығармын. Ал сендермен болған мен, Рамазан. Қош, сау болыңдар.